Еліміздегі құрылыс саласына жаңа технология енгізіле бастады. Алғаш рет Ақтауда темір бетонды құрастыру әдісі бойынша 9 қабатты тұрғын үй салынуда. Бұл әдіс зәулім ғимараттарды қысқа мерзімде тұрғызуға мүмкіндік береді. Құрылысқа қажетті материалдар Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында орналасқан құрылыс комбинатында өндіріліп жатыр. Аталған комбинаттың көмегімен жылына 100 мың шаршы метр тұрғын үй тұрғызуға болады. Мына үй темірбетонды құрастыру әдісімен салынып жатқан Қазақстандағы алғашқы көп қабатты тұрғын үй. Модульді тұрғын үй құрылысының технологиясы балалардың кәдімгі лего ойынына ұқсайды. Құрылыс басында айлар бойы кірпіш қалап тұрмайсың. Небәрі бір айдың ішінде үш қабатты құрастырып шығуға болады. Әрі жылдам, әрі арзан. Қазір құрылыс басында 70 жұмысшы тер төгуде. 134 пәтерлі тұрғын үйді алдағы күзде пайдалануға бермек. Жаңа әдіске Павлодар, Семей, Алматының құрылыс компаниялары қызығушылық таныта бастаған. Бұл технология бойынша бой көтерген ғимараттар жер сілкінісіне барынша шыдамды болып келеді. Қазір салынып жатқан құрылыстағы үйлердің бәрі құйма бетонмен жасалынады. Ал мұның ерекшелігі бізге құрылыс заттарының бәрі заводта дайындалады. Заводтағы жағдайға байланысты бәрі кептіріліп, бүтін түрде әкелінеді, осында құрастырылады. Бұл жыл бойы жүре береді. Қыстың суығына да қарамайды, жаздың қатты ыссысына да қарамайды. Себебі дайын бетон болғаннан кейін оны құрастырып кете беру оңай болып саналады. Аталған тұрғын үйге қажетті құрылыс материалдары Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында орналасқан құрылыс комбинатында өндіріліп жатыр. Құны 600 мың теңге тұратын жоба өткен жылдың аяғында іске қосылды. Ақтау еліміздегі баспана бағасы ең қымбат қалалардың бірі. Ал жаңа кәсіпорын аймақтағы тұрғын үй бағасының төмендеуіне мүмкіндік береді деп сендіреді мамандар. Мұнда тәулігіне 100 текше метр озық үлгідегі темірбетон өнімдері шығарылады. Жаңа технологияның ерекшелігі бүйірде бұйымдардың бәрі қалаған бұйымыз қалыпсыз құйылу әдісі бойынша қолданылады. Одан кейін баяғыдай бұл жерде пропаршный камера дейді, булау камералары қолданылмайды. Бұл жерде бағана төрт жолақтың астында жылу полы орналастырылған. Сол полдар арқылы жылытылып плита кептіріледі. Комбинатта қолданылып жатқан жаңа технология өнімнің сапалы болып шығуына мүмкіндік береді. Біз завод өнімдерінің сапасын анықтау үшін осы пресс арқылы қолданамыз. Ода кубикті 7 суткалық 28 суткада кубик бетон өзінің прочностын көрсету керек. 28 суткада 42-42 ол уже 100%-тік прочностын көрсетті деген. А бізде қазір 7 суткалықтың өзінде 100%-тік прочностын көрсетіп тұр. Қазір зауытта 75 маңғыстаулық тер төгуде. Барлығы шетелдерде қайта дайырлықтан өтіп, тәжірибе шыңдады. Алдағы уақытта комбинатта өндірілген өнімдердің көмегімен тек тұрғын үйлер ғана емес, балабақша, мектеп пен аурухана сияқты әлеуметтік нысандарды құрастыру жоспарланып отыр. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтаудан.